Так, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Бека достар. Общем жектер, бүгінгі видеода мен сендерге ойбай деп аузында ашып қалатын аккаунттарды көрсететін боламын. Сендерге видеоны давайте лайктарын басып, ана тіркеліп отырыңдар. Және достар, мен 96% адам без подписки қарайды екен. Давайте жеге барлығымыз тіркеліп хотя бы 90-85% дейін түсіріп тастайықшы, жеге процентке барамыз ба. В общем, тағы да жігіттер, алдыңғы видеода мен подписчигім, өзінің айдин тастап кетіп, пожалуйста, менің аккаунтымды қарап обзор түсірші деп та, типа, сетіне 10-нан 10 баға берші деген, 0-ден 10-ға дейін баға берші, вставить деген басатын боламыз. В общем, так, қандай дейді, 1 сағат бұрын ойнаған екен, қазір профиліне кіріп қарайтын боламыз. Так, просто один аккаунт екен, базы жоқ, 65 уровень екен, қолында кулак бар, еще несі бар екен, жігіттер, не дейтін, скар мегалодоны бар екен, базы жоқ. Яқты мынандай стеналары бар екен. В общем, мен енді бұның сетіне 10-нан 7 деген баға беремін. Шашы мен маскасы асты шалбар жараспай тұрған сияқты ма, қалай өз? Сендер бұл сетке қаншаға дейін баға бересіңдер, 10-нан неше бересіңдер, сендер комментарияға жазып кетіңдер жігіттер. Ондай болса достар, біз видеоға кеттік. Ал достар, мен сендер үшін осыны іздеп айдин тауып деп айтсам сенесіңдер ме? Бір орыс баладан періп кеткен соң, бұл біздің бірінші аккаунтымыздың ID 30 күн бұрын ойнаған екен. Қазір профиліне кіріп қарайтын болайық жігіттер. Достар, мынау что за пропуск, что за ким? Осы пропусктың аты кім екенін кім табады, аты қандай екен, кім табады, соған менен 100 алма салып беретін болам. Так, общем жігіттерім, осыны 14250 несі бар екен, базар жоқ, просто қалай ол жігіттер, бұл жерде ол пропуск жоқ та, бірақ оның киімі мына адамда бар. Қалай жігіттер ол? Айт жеріңдерші, маған түсіндіріңдерші, то есть. В общем, осы пропусктың атын кім табады, соған менен 100 алмаз ғой, еще. Так, қоя тұрш, бэйби. Жігіттер, 3321 лайка бар екен жігіттер. Базар жоқ, вообще катка ойнамаған шығарды. Так, көрек, вообще катка ойнамаған екен жігіттер. Так, біз екінші аккаунтымызға келіп жеттік. Бұл соның ID, 30 минут назад ойнаған екен. Мен көзім көрмей қалған, не болып кеткен өзі, Так, изучить етіп, ух ты, ё-моё, қалай әдемі көрді. Ай, брат, үстіндегі киімі, жігіттер, әкеймі, үстіндегі киімі біздің СНГ-да әлі жоқ. Асты вроде бар ғой да, үстін көрмедім әлі, үстін біздің регионға әлі шығарған жоқ достар. Қанша пропустарын қарайтын болсақ, 2900 мың, 13 мың, 29 мың. Просто бешеный аккаунт. Қонау деген база жоқ. Осындай аккаунт бізде болса прям имбовый кететін еді, да? Еще эксперт чемпион екен, 100к лайкі бар екен. Бұл еще ютубер ғой, жігіттер, білесіңдер ма? Мен бірақ мұнасына әлі шок болып отырмын, қараңыздар. 29 мың, 13 мың, 5 мың, 676, просто база жоқ. Бізде осындай не қашан болады екен жігіттер, осындай медальдар. Ол үшін сіздердің көмектеріңіз керек болады маған жігіттер. Сол үшін тіркеліп лайктарын басып отырсыңдар, Так, енді біз 3-ші аккаунтқа кетті. Ал жігіттерін, мынау осы біздің 3-ші аккаунтымыз беді, әлі 2-ші аккаунт беді. Вроде 3-ші аккаунт еді. Так, мені айдин қараңыздар, 1-00087. Прям база жоқ екен. 30 күн бұрын ойнаған екен. Так, қазір профиліне кіріп қарайтын боламыз. Менде интернет сәсіл қойып тұрған жайы бар енді. Так, қараңыздар, 22 мың, 7 мың, 15 мың, 20 мың, просто ала берген ғой. Бұнау элитин пропуск бітіп, бояқ пропуск басылған езі Free Fire тасап кеткен екен достар. Еще бұлда 133 мың лайк бар екен достар. Ана катанасы қандай жаман дәу ма дедім, бұна катана басы жоқ. Жеге біздің катана қолға саса осындай болмайды, біздің кішкентай мәлусеньке болады, мұнаныкі дәу ғой.
Так жігіттер, енді біз көп ұзамай 4-ші аккаунтымызға да келіп жеттік. Бұл 4-ші аккаунт достар ютубердің аккаунты, короче, СНГ-дағы ютубердің аккаунты. Кім десеңіздер, трэшер дейді ғой. Бұл трэшерді білетіндер болса, комментарияға білемін деп жазып кетіңдер, және лайктарыңызды басыңдар. Ал білмейтіндер, в общем, білмейтіндер енді не істесем болады. Короче, білмейтіндер тоже тіркеліп лайк бассын, короче. Так, бұл трэшер деген 2019 жылы Free Fire'да Нұрс, Дамир, солар кеме жатқан кезде бүткілін айырған ютубер еді трэшер деген. Қазір енді слабенький болып қалған, бірақ кезінде Ероха, Досымжанның кезінде, короче, осы трэшер болған. Трэшерді көбісі Досымжанмен есетінеді ғой. Салыстыратын еді, Досымжан мықты, трэшер мықты, Досымжан мықты, трэшер мықты деп салыстыратын еді. Қазір енді бұл трэшер деген ондай емес, баяғыда емес. Баяғы скиллы деген прям ұрып тұратын еді оған. Нұрс, Дамир, Макуин, Мадара дегендер жейтін еді ғой бұл ше. Бірақ бұл Нұр деген атылып қалған. Нұр дегенді кім біледі, комментария жазып кетіңдер жігіттер. Так, достар, еще бұл біздің енді соңғы аккаунтымызға да келіп жеттік. Бұл аккаунт, короче, басқа СНГ-нің несі ғой. Так, басқа СНГ деп, басқа регионның игруы қараңыздар. Мынау не чисто ақ түстермен топ-1 ауыл деген челлендж түсірген манимне бәлі чистый аппақ неке болған ғой, тек маскасы болмаса. Еще 1,231,000 лайкі бар, 100-ші уровень. Нан қарасаңыздар достар. Прям потолокна 3 пропуск алмаған екен да. Мына қарасаңыз 555. Дінерде қанша 555. Вроде 3 жақ 555, 222, 1234 қол анаусын алып қап деген. Енді бұл аккаунт тоже базар жоқ аккаунт ғой жігіттер. Кім тіркеп лайк басады, бұл аккаунт сол адамға бұйырсын. Аумин, Аллах акбар. В общем, короче, вот достар, енді біздің видеомыз осымен аяқталды. Так, видеомызға лайктарын басып, арнап тіркеліңдер. В общем, жігіттер, осы видеоның астына комментария өздерінің айдиларын жазып кетіңдер. Және достар, біздің немес қалай аты. Так, мен сендерге қазір бір сөз жасырамын, соны комментария жазған адам, короче, соған ваучер салып берем. Бека падам. Осы сөзді кім комментария жазады, табады, мен соған, короче, алмаз салып беретін болам, ваучер салып беретін болам, жігіттер. В общем, всем давайте, пока.